Ежелден бері дала түрлі саяхатшыларды, ғылымдар мен қызықты оқиғаларға өз адамдарды тартуда. Ұлы жібек жолы заманнан сақталған танымал саяхатшылардың куәліктері, жазбалары, суреттемелері аз емес. Ұлы даланың көшпенділері мен отырықшы халықтары туралы ауызша және жазбаша қандай деректерді сақтап үлгерді. Осы жайлы скетчбук жобасында. Аккаунт Петр Чихачев. Жасы 37-те, туған жері Гатчина қаласы Ресей. Әуестігі география, шет тілдер, геология. Өзім туралы бөлімінде кезі келгенде Орта Азияның кең аймағын біздің көзімізге көрсетпей, көлегейлеп тұрған қалың тұман, ғылымның жарық сәулесінің әсерімен сейіледі. Геожайғасымы Ертіс өзені, Шығыс Қазақстан. Қазақ даласында жаз өте ыстық, ал түнгі мезгіл температурасының айтарлықтай төмендігімен ерекшеленеді. Бұл жердің жеміс ағаштарын өсіруге тиімсіздігіне осы жағдаймен топырағының ерекше қасиеттері әсер ететін болуы керек. Өскеменде жеміс ағаштарын өсіру үшін талай рет тәжірибе жасалды. Бірақ нәтижесі әрдайым теріс болып шығатын. Алма, шие ағаштары тіпті еменде мәпелеп, күтілгендеріне қарамастан тез солып қалады. Бұл жақта ағаштардың діңі биік болып өсіп, ұшар басы үнемі у-шу болып, төбеңізден төніп тұрмайды. Бұл жақта тал шілікте, ормандағы жер қыртысын жауып жататын шөп те жоқ. Бұл жерде бәрі басқа. Әр дөңестен сексеуілдің осқынсыз бұталары көзге шалынады. Түнемелік орнымыздан 8 шақырымдай жерге шыққасын, Балқаштан қом төбемен бөлініп жатқан көлге тап болдық. Жағасын басқан қамыс, маймақ қаздардың мекенін айналыпты. Қырғыздар бұл құстың етін дәмді санайды. Оны сол үшін және ақшыл боз терісі үшін қадірлей. Оны намаз оқығанда тізелерінің астына төсейді. Дала аймағының климаты мен топырағы асқан құрғақтығымен ерекшеленеді. Өзендердің аумағы тез кішірейеді. Біраздан кейін ағыны мүлдем тоқтап, қара суларға немесе суы тұзды көлдерге айналады. Физикалық қасиеттер осындай болғасын, дала аймағы қоныстануға өте жайсыз. Есесіне, көшпенділердің экономикалық тұрмыс тіршілігі үшін дала аймағы өте маңызды. Олардың ең жақсы қыстақтары осында, жайылымдық оты да бай. Далалық жерде сексеуілді нағыз байлық деуге болады. Ол киіз үйге арналған ең жақсы отын болып саналады. Жем сегуге жарамайтын сортаң жерлер қырғыздар үшін ерекше қадірлі. Ондай жерде қар тұрмайды. Сондықтан көшпенділердің соры болып саналатын көк тайғақта болмайды. Екіншіден, сортаң жерде қой, түйе, тіпті ірі қарада сүйсіне жейтін шөптер өседі.